5 мартта район башлығы Разиф Кәримов жеңуінің 75 жылығы оңайынан Бейік Ватан соғышы ветеранларына юбилей медальләрі тапшырды. 93 яшлік ветеран Михаил Фирсов ұл қызлары білен бұл вақиғаны ертен өккітті. Олар қонақларыны дұлқыланып жылы қоршы олды. От имени президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина вручить вам юбилейный медаль 75-летию Великой Победы. Соғыш башланғанда Михаил Фирсов қабары 15 еш бола. Фронтқа ол 1943 елні олына. Оңа қадар оның обесі соғышқа олынған бола, дегіл Сталинград үшін барған берішті халяк бола. Михаил соғыштан 1946 елні қойта, башта урман құжалығында әшілей, оннан қызмет елін элитр станциясында дәуам етті. Грыз жетекшілігі де бұл күнні ветеранны құтлап оңа бөлек тапшырды. Мы очень рады, что у нас папа с нами. Әтейбізнің біздің біле болғанына шотбыз. Обайыбызға 70 еш, біз енді пенсионерлар дейлер ветеранның қызлары. Михаил Антонович тұрмыш іптеші Александра Михайловны білен 71 ел ғымыр еті. Озған ел ноябр айында бақилыққа көше ол. Әлігі ғойләге оның үшінде естелік медалі тапшырылды. Разрешите ее медаль тоже вручить вам. Значит, да. Да, спасибо вам. Михаил Антонович қазір елғызығына ғымыр еті, оның бұғынғы күнде 8 ұнығы 14 ұнық шығы бар. Женгі күнінде бұғалар ұнықлары қомалышында үйінде болашақ. Сырха ұлап тұрам, парадқа бара олмам ақыры дейіл. Бұл бұғалай лет шығы оны ұжа сөткі жасқа. Держусь, скажи. Нормально. Замечательно. Повоюем еще. По поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина разрешите вручить вам юбилейный медаль. Район башлығы шулай ұқ істелік медалін әқтем латипқата тапшырды. Ел оғасына рәхмәт сүйлері жеткеріп тілеклерін юллады. Ветеранның Яман Сушағы бұл күнерді ол тұрмыш іптеші Гүлсімін сұңғы ұлға жатқан. Оңа тиешілі болған медаль шулай ұқ ойлесіне тапшырылды. Ветеранларыны хәрби комиссар Ойрат Әғләмжанов тақытлады. Хотим вам выразить слова благодарности за ваш героизм, за ваш труд, за, как вы ковали, победу такую долгожданную. Поэтому крепкого вам здоровья и до встречи 9 мая. Спасибо. Бекзор Ахмадзе. Әхтем Латиповқа фронтқа кеткенде 17 еш бола. 1943 елна соғыша кеткен егіт туған ауылына 7 елдан сыңна еленіп қойта. Соғыштан қойтқаш тракторшы, машина юртеші болып ішілей. Тұрмыш иптеші біле 3 бола өстіре. Он у нас хороший, бодрый, сам живет еще, иногда готовит себе, может приготовить себе. Этот. Мы утром и вечером приходим, смотрим, все убираем, все готовим ему. Этот. Так ничего, встречает нас, провожает. Нәнелер тарафынан ұйыштырылған концерт ветеранлар көңіліне хош келді. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хабарлары.